Балаларға қуаныш сыйлау мақсатындағы кезекті мерекелік шара нөмірі 99-шы мектеп гимназиясында өтуде. Мектепке жол республикалық акциясы аясында ұйымдастырылған қайырылымдық шарасы Петроказахстан Ойл Продакс жауапкершілік шектеулі серіктестігі Шымкент мұнай зауыты. Еңбекші аудандағы кәсіпкерлер қоғамдық ұйымдардың белсенділері мен қалалық мәслихаттың депутаттары қолдау көрсетті. Жиында Қарабастау тұрғын алабының балалары жаңа оқу жылына қажетті оқу құралдарымен киіммен қамтылды. Биылғы оқу жылында мектеп жол қайырымдылық акциясына бізге жәрдем еткен аға әпкелерге алғыс айтамын оқушылардың атынан и біз олардың үмітін ақтаймыз. Конституция күні қарсаңында өткен қайырымдылық акциясына қатысқан Еңбекші ауданы әкімдігінің өкілдері, кәсіпкерлер, қоғам белсенділері, ұстаздарды, ата-аналар мен балаларды жаңа оқу жылымен құттықтап, толағай жетістіктерге жетуге тілек білдірді. Өз кезегінде ата-аналар қолдау көрсетіп, қол ұшын берген қауымға алғыстарын жеткізді. Мектеп ұжымына Петроказахстанға рахмет. Төрт немерем оқиды берді. Балдарым да жерде оқып кеткен. Я немерелерім оқып отыр. Көмектеріңізге көп рахмет. Мектепке жол республикалық акциясы биыл осымен 15-ші рет ұйымдастырылуда. Акция шеңберінде балалар кеңсе керек жарақтары мен мектепке қажетті киіммен қамтылады. Жылдан жылға демеушілік көмек көлемі де артып келеді. Мектепке жол қайырымдылық акциясы өтіп жатыр. Бұл қайырымдылық акциясына 690-нан астам балаға мектепке керек құрал жабдықтарды мен сыйлық тартып отыр. Оны атап айтсам, мына Петроказахстан компаниясына, өкілдеріне, басшыларына рахмет айтам. Одан басқа осы өзіміздің аумақтағы ірі кәсіпкерлерге, депутат азаматтарымызға, мынау қасымыздағы жанында Қарабастау мешітінің имамына алғыс айтамын. Жаңа оқу жылында нөмірі 99-шы мектептің 2086 оқушысы 2 ауысымда 5 күндік кесте бойынша дәріс алады. Оқу ордасының бас демеушілері Петроказахстан Ойл Продакс жауапкершілік шектеулі серіктестігі Шымкент мұнай зауыты. Мектепке алдыңғы жылдары интерактивті тақта, тігін машиналары, компьютерлер, аудио, бейне аппаратуралар мен оқу жабдықтарын сатып алуға қолдау көрсеткен.